түркияда бұлтыр жылдық есеппен алғанда инфляция деңгейі отыз бүтін оннан бір пайызға өсіп дүниені қымбаттатып халықтың тұрмысын ашырлатып отыр осыған орай президент реджеп тайып ердоған мәлімдеме жасап қаржылық ахуалдың мұншалықты қиындауына өкініш білдірді сонымен бірге ол үкіметінің инфляцияны бір сандық дәрежеге түсіруге күш салып жатқанын атап өтті ердоғанның сөзінше қымбатшылыққа әлем нарығында шикізат бағасының мен лираның қырық пайызға себеп сондай ақ түркия лидері құзырлы органдар бағаның өсуін тексеретінін айтты мемлекеттік қызметкерлер мен зейнеткерлердің жалақысына қосымша қолдау көрсетілетін хабарлады кейбір экономистердің болжамынша ақша несе саясатының бағыты өзгертілмесе мұнда инфляция көктемге қарай 50%-ға дейін жетуі мүмкін ал trading economics зерттеуіне сәйкес түркия қазір әлемдегі ең жоғары инфляция бойынша 8-ші орында тұр екен